Және бізде Бек Нүкте Тапашев деген жейдені киіп отырған жігіт, сізді ортаға шақырсақ мола ма? Келіңізші. Қалайсыз, Бекзат? Bulgandayız iyiydi kışta, jara sıfır. Жақсы, Диана ханым, өздеріңіз қалайсыз? Бұл оверсайз ғой, сол үшін сондай болып тұр. Қиын екен, Диана ханым, мен ана бірінші рет кейтіп ана қыздарды ен түсіндім, бір осы жерде отырып отты. Бейтіп, бейтіп отырды. Етіктерін жабады, иә? Сондай проблема екен негізінде. Жоқ, әдем жарасып тұр, жаңа. Диана ханым, мына жерге барбай, тура мен сияқты. Негізі Асылбек па, Досан ба, тағы біреу сүйіп кететін сияқты ғой. Енді оверсайздың өзінің өлшемі сондай ғой. Ұнамады бірақ шыны керек. Ұнамады ма? Қиын, мен бұндай. Ағерке көндірді ма киюге? Үш күн қырылдық қош үшін. Үш күн қырылдыңыздар ма? Сөйтіп сіз жеңілдіңіз соңында. Иә, негізінде бұны алдында шықтық қой біз ортаға. Алдында шыққан кезде одан кейін не болған барлығын жарнамадан кейін білеміз. Абылай мырза. Бұл гүл шоқтары. Хатында негізі барлық жазылған, бірақ орысша ақтөре оқып берсін. Ақтөре мырза. Хатын оқып берсін. Бұл кімге келген ол? Оқиын, оқисың? А, оқиын ба? Орысшалап өлтірсін. Ешкімге көрсетпей оқыңыз. Дұрыстап. Бар орысшаңызды еске түсіріп, әліппеді еске алып, Дорогие кослайк, дорогие девушки кослайкские, здесь есть хорошая девушка, которая сейчас Участница года. Участница года участвует. Это у нас хорошая Айдана, хорошего дня. Ты достойна букетов не делить, но. Мынау өзі. Мынау өзің оқысын. Жанаға мынау адам жазбады ау деймін. Етігім жазды. Айдана, хорошего дня. Ты достойна большего. Слышал, ты летишь отдыхать. Сегодня выберу подарок. Ойбай, ондай подарок. Мәссаған. Бұл да негізінде Ясанжар дұрыс айтасыз. Амырза. Бірақ басқа ешкімге таныс емес. Айдана, сізге байланысқа шықпады ма, ешкім еш нәрсе айтпады ма? Жоқ, Диана ханым, маған байланысқа ешкім шыққан жоқ, бірақ та демалыс күндері маған тағы да сыйлықтар келді, бір түрлі сыйлықтар. Демалыс күндерде? Иә, негізі. Үлкен рахмет гүлдерге, енді бірақ та әр адамның андай қабылдауына байланысты дедім ғой, мен жақсы ниетпен қабылдай бердім, подарок па ала беремін дедім, ал қаншама жіберсеңіздер де жібере беріңіз деп. Бірақ дегенмен де енді әрине ол адам енді келе ала ма, келе алмай ма, егер де ертең бір хабарын берсе, осы хатта ма, бір нәрсе қылып жазып жіберсе деген бір ниет бар. Өйткені мен бостан босқа бұл жақта отырған жоқпын, және де осы жерге келіп өз септігін тигізіп жыл қатысушы болып кетсек енді несі жаман дегендей ғой. Барлық жерде жыл қатысушысы теперь. Үлкен рахмет, гүл өте әдемі. Шап Айдана дейсіз ғой, Санжар. Өте орынды, Диана ханым, және де Айданаға бір сұрақ қоясың болма? Жаңағы маған сыйлық келсе мен ала беремін деп отырсың ғой. Мысалы, бүгін үміткер келіп қалды делік, иә? Бүгінде мынау сыйлық келді. Сол кезде сіздің жаңағы пікіріңіз қандай болады? Сіз алмайсыз ба, әлде мен ала беремін дейсіз бе? Өйткені мен таныстық үстіндемін, сіз мы не в отношениях деп ала бересіз бе? Енді үміткер келсін бірінші, сосын көреміз. Үміткер келгенге дейін Ала бересіз. Қабылдаймын. Диана ханым, мен Айдана ханымға емес, Меруерт ханымға сұрақ қойып кетейін деген едім. Және жаңаға әнді бастаған кезде айтып еді ғой, сөзі біздің ара қатынасқа келеді, соны мен неге келетінін түсіндіре кетемін деп түсіндірген жоқ қой. Соны сұрайын деп едім. Оны бағана сұрау керек еді ғой, өйткені ортада бізде Бекзат мырза, иә? Немесе жарнамада эфирден кейін сұрап аларсыз. Бекзат мырза, сіздің эфирлік уақыт ол өзіңіздікі ғана, ағырке күйлеріңізге тиесілі. Шақырамыз ба? Сіздің ерке қызыңызды, ерке сұлуыңызды ақеркені шақырайық, келіңіз. Ерке Али дейді.
Diana ханым айтты, жана просто инна оверсайз деп турсуз го, жана просто ялымда айтты. Мындай оверсайздарга шыны керек өмүрүмдө биринчи рет и последний раз кийип өзүм сүндөт тоюмда кийген го. Мен газ көчөгө чыксам бирөө бир нерсе сурайтын сыякту. Энди бул студияда эч ким эч нерсе сурамай, дагырке кош келдиңиз. Кайрылы күн. Жана ханым негизи күлүп атыр, баганда мен бүт салып кертте, бүт чыккан кезде азиге түшүрүп салды. Мен негизи кигиз койдум. Я, 3 күн бою. Мен попросить этим я ка жалынып. Негизи кийикши бизде парны кийим болгон жок кой деп. Ой. Я, 3 күн бою кыйын болгон сыякты. Я алдыңғы со және айтайын дегенім, алдыңғы эфирде шыққан кезде осыны киіп шығайық дейді. Ол кезде бәріміз кәдімгідей костюм шалбар, қызыл бабочкада жақсы отырса айтамын деп, мынаны киіп отсам, бәрі былай отсам, мен былай отсам, мен тойма келгендей болама бір. Ят емес па дедім. Сол кезде орыс болып кимей қойған негізінде. Содан бер қақсап-қақсап жүр, бүгін кигізді ғой. Жарайды, еш нәрсе емес, ерекше әдемі жарасып тұр дегендей, арттарыңызда өздеріңіздің парақшаларыңыздың аты күшті ғой. Қане бірге тұрыңыздаршы. Артқа қарап. Жоқ, артқа қараңыздар, е? Міне, қараңыздар. Қол ұстасыңыздар. Әне, Ерке Али, Бек Атапашев бүгін бұйырса оқырман саны көбейеді. Рахмет, Ерке Али. Ағырке, өзіңіздің парақшаңыздан да бір майлы шрифтпен жазып қойыпсыз, е? Көрінсін дегендей. Бекзаттікі көрінбей көрінбей тұр. Жазып тұрмақ надан мен де көрмей кетемін ғой Диана ханым. Иә, қысқасы Бекзат мырзаның реніші бұл жейдеге деген өте қатты сияқты ғой. Бірінші алып келген кезде мынау не бәле, мынау не Инстаграм парақшаны кішкентай балалар құсап деп біраз. Басқасы жоқ па екен ол дүкенде? Білмеймін, Диана ханым осылай ұнады өзіне сөйтіп жасады. Білмеймін, Диана ханым маған шын керек бұл жазуда, енді жазу жарайды болады ғой. Өзім сумкамда бар, өзім кәдімгі мужской сваркмен, темірмен жазылған өзім атым ғана бар да. Сондай На жазу бір андай қызық бір Инстаграмның значогы бар ма айтым, Құдайға шүкір TikTok-тың значогын қоймапсың дедім. Мен білмеймін бұндай кие алмаймын негізі. Және алдында бір эмблема тұр, иә, бұл не? Бұл жерде жүректің суреті салынған, ішінде менде Б деп тұр, Бекзатта Е деп тұр. А, сізде Б деп тұр, Бекзатта Е деп. А деп тұр. Керемет. Махаббат символы ретінде киіп отырған алғашқы жыптық киімдеріңіз құтты болсын. Сөйтіп қояйықшы. Жарайды, жейдеден бөлек енді бізде күн тәртібінде сырға салу мәселесі ғой. Нақты күнін белгіледік, 27 маусым, бір аптадан кейін Алла қаласа, дайындық қалай болып жатыр? Дайындық негізінде өте күшті болып жатқан, біз жақтан жақсы. Бірақ енді адам келетін адамдар аусайын деп тұрған. Таңдау қиын болып тұр дейсіз ғой. Иә, жоқ, келетін адамдар бізді айтты ғой, жаңа бізде негізі бәрі дайын, просто датасын қойдық, и сол күнді күтіп келіп сырға салу болу керек болған. Бірақ енді адам саны ауысып жатыр. Мен енді айтып отырмын, онда 27 емес, ұзаққа бармай жұма күні істесек бола ма деген сияқты анама ұсыныс тастады. Осы жұма? Осы жұма, иә, жұма күні күшті жақсы күн ғой дегендей. Енді келесің уақытын созып, мүмкін сырға салу ерте болса да мүмкін одан кейін үйлену де ерте бола ма дегендей ғой. Мен де өз ойым сол. Бірақ енді менің кішкене ренішім бар. Тура осы жедеде үлкен деп па. Ақеркенің Ақерке жақтан сұрағым ғой, Ақерке сен жақтан кім келеді дегендей. Сон Ақерке айтты, енді ішінде туған сестрасы бар екен өзінің. Астанадан келетін. Иә. Ол кісі негізінде мен бармай қойсам бола ма деп айтқан, бірақ мамасы жоқ сен кел деп шақырыпты, бірақ ол кісімен біз келіспей қалғанбыз. Басында жақсы сөйлесетінбіз, кейін кәдімгідей неше түрлі маған айтып жазып сөйтіп саған, соны өзім ойлаймын дедім. Сонда қалай енді келіп сол сөздерден кейін өзінің сіңілісін қалай береді екен маған деген көзіме. Мен даже ұялым ол кісіні көргенге, себебі ана жерде сен еркек емессің, сен адам емессің, ақеркеге де осыдан артық еркек таппай қалдың ба дегендей ауыр. Енді мен мынау білмеймін, мен жеңіл айтып тұрған шығармын сіздерге, бірақ ана жерде вообще ауыр маған деген. Оны сізге жазды, иә? Маған да жазды, ақеркеге де айтқан. Мен ол ақеркеден сұрамай өзім телефонына несіп алғам. Демек енді сіз ол әпкесінің келуіне қарсысыз ба?
нақты айтсақ, иә, даже ана сөзден кейін қарсымын, даже ана сөзден кейін қарсымын. Бірақ ертең сіз ағыркені жар ретінде алғаннан кейін бәрібір бет көрсетпейді емес, көрсесіздер ғой. Ол туған жалғыз әпкесі. Иә, Диана ханым өте орынды айтады. Себебі оған дейін негізінде мен ағыркеге айтқам, давай бір күнді ұйымдастырайық та осы сырға сал болмай тұрып. Дейін, иә. Бір Астанаға барып келейік, сол кісілер билет алайық, барып кеп, сол үйткен шақырып, деген сияқты кездесіп көрсек деп. Солай негізінде жақсы мақтап жүрдім өзіме, ол сестрасты жақсы көріп өзім сүйдетін, барып танысқым келетін жеке үйткен. Осы жақта Алматыға анасы келген кезде анасымен, бауырымен, сіңілісімен танысқан, менде сестрасы қалды, сол кісімен де барып көрісейін дегенде, ана кісі анандай сөздер айтқаннан кейін қиын екен шыны керек, ол ауыр ана жерде вообще. Иә, Диана ханым негізі Бекзат айтқан болатын ол туралы, бірақ мен Бекзатқа түсіндіріп айттым. Ол сол өткен жағдайда қалды, сол түсініспеушілік болған кезде, одан кейін менің әпкем ешқандай саған қарсылығы жоқ, барлығын түсінді. И ол мен туған әпкем екеуміз араласпай кете алмаймыз, ол келеді мұнда. И және де осы 27-сіне емес, содан 1-2 күн бұрын ерте, 25-сен туған күнің ғой, соған ертерек келеді, танысасыңдар, сөйлесесіңдер, барлығы дұрыс болады деп ойлаймын. Олай қатты ашық былай недовольство көрсетуге болмайды, потому что мен ол мен туған әпкем, ол мен бөліп ала алмайды ғой мен ешкім оны. Жоқ, бұл жерде Бекзат мынандай мәселе ғой, мүмкін ренішің орынды шығар, мен де сенің орында болсам ренжірем едім. Бірақ дегенмен де сен екеулерің араларында қазір барлығы жақсы, дұрыс қой, иә? Дұрыс, сен ағеркенің сестрасын алайын деп жатқан жоқсың ғой, сен ағеркені алайын деп жатсың. Енді кешіріммен қарай салсаң, одан ары қарай ол жаймен өзі бір ретіне келеді ғой ол нәрсе. Оны қатты бір саныңа алып алып, ойбай маған сөйтіп жатыр, бүйтіп жатыр деп, бір түймейдей нәрсені қайтадан түйедей қолдың қажеті жоқ деп. Айтайыншы қазір, ер жігітпен негізі толықтай келсем, сестрасын алайын деп тұрған жоқпын, ағеркені алайын деп отырмын. Сондай бір кейде бізде ұрыс болып қалса, мысалы басында маған да енді ағам жағынан бір эфирде ғана айтып қалдым да, одан кейін өзім көндіремін дедім. Ағамда типа үлкен қыз ғой, бүйтіп недовольный отырады, бүйтеді сөйтеді деген кезде, мен барып туған ағама өзім түсіндірдім. Себебі сен бұл қызбен танысып жүрген жоқсың, сен білмейсің әлі, сен просто эфирді көресің, сол моменттерді көресің, и солай ойлайсың дедім де, бірақ оған жеткіздім, на самом деле ағырке қандай қыз деген сияқты. И сол ойлаймын да, ағырке де сен мені сөйтіп жеткізбедің ба, либо былай да просто біз ұрысып қалсақ, мысалы мен ұрысып қалсам, үйдегілер, туған ағам болсын, бәрі біз, мен дұрыспын ба дұрыс емеспін ба шатағы жоқ, бірақ маған сөйлейді де ағыркені мақтап отырады, қосуға тырысады бізді. Ал біз кішкене ұрысып қалсақ, бұл жақтан керісінше сразу таста оны, қайтесің оны деген. Мен ойлаймын, егер де сіңілісі қыздары бақытты болсын десе, көріп тұр бұл қызда қателік жасап тұрған жоқ, жақсы көрген адаммен бірге болайын деп тұр, қосуға тырысса ғой деймін де. Жоқ, Бекзат қара айта салшы бірақ сөз, сен ол кісілерге ештеңе дәлелдеп әуре болма. Сен ағеркеге дәлелдеп қойдың ғой, главное дұрыс па? Арғы ағерке оларға дәлелдейді болып жеткілікті сен туралы. Жоқ, дәлелдейді дегенде мынандай мәселе ғой, мына жерде Бекзат, сен қазір бұл ситуацияны бекер шығардым деп айтайын, потому что бұл өте дұрыс емес, өйткені сол ситуацияда, иә, солай айтқан шығар оның туған әпкесі ағыркенің, иә, значит сол ситуацияда сен дұрыс бір заттарды істемедің. Одан кейін ол любой әпке өзінің сіңілісіне қамқорлықпен бір екеуара ол сені байланыстырмайды. Неге сен оның әпкесімен ортадағы переписканы неге оқисың сен? Маған жазған ғой, маған жазған. Даже оны сен айтып жатыр ғой, міне ертең күн табысып сөйлесесіңдер деп, и сен ортаға шығып бүкіл халықтың алдына туған әпкесі туралы айтып отырсың да. Потому что сен оны түсінетін шығар, ағырке сен түсінетін шығар, бірақ та басқа халықтар, қатысушылар қазір біз түсінбей қалдық. Сен, Бекзат, мен сені өте қатты сыйлаймын, бірақ та сен осындай бір мелочь дүниелерді ортаға шығарасың да, и андай онша мен светті көрсетіп қойдым да ағыркені сестрасын, дұрыс емес? Жоқ, Зухра былай ғой, вот мелочь емес ол, өйткені ол мен жеткіз, мен алдын ала айттым ғой сендер, мен мүмкін қазір дұрыс жеткізе алмаймын, ол жерде кәдімгідей үлкен өзіме маған тікелей тиетін өте ауыр сөз. Себебі сенің намысың жоқ, сенің намысың жарайды, мен айтамын менің намысым жоқ, сенің намысың, ладно, ағыркенің намысын бірінші ойламайсың ба, всегда бүйтпейсің ба, сөйтпейсің ба? Вроде ол алдында ғана сценарий деген әңгіме болған кезде шыққан әңгіме ма, сол кезде жазмасаң? Ол кезде де болған, оның алдында бір болған. Сол кезде значит ол әңгімені ортаға шығарған сен болдың ғой. Мына жерде ағырке действительно табаланды, иә, действительно сондай ситуация болды. Мен екеулеріңді де жақтап жатқан жоқпын, бірақ та ол әпкесі бола тұра ол ситуацияда саған айтқаны дұрыс, өйткені сендер өте дұрыс емес тірлік істедіңдер. Конечно, ол сестрасын жақтап айтты. Мен айтып өте салайыншы бір минут. Ағырке? Негізі жаңағы оқып жатқан нәрселер, мен әпкем маған жекеме жазған, сен сонда соны алып оқыдың ғой бүгін.
Қазанда, таңертең. Маған жазған сен көрдің ғой, мен саған көрсеттім ғой. Жоқ, я ол жазғанды білемін. Бірақ просто Бекзат осы жерде мен эфирден шығып кеткен кезде, сен мен ешқандай қорға баламай, мен осы жерде қатты бит жылаған кезде, любой бауыр өзінің бауырын қорғайды деп ойлаймын, ол сені қорғамайды. Кез келген қыз тұрмысқа шығып барған кезде, оның бауыры өз жақын адамға, өзін таңдаған жарына қателеспесін деп ақыл айтқан болатын ол жерде. Қатты бұлай айтудың қажеті жоқ. Қазір сен осы жерде барын ортаға шығарып атсаң, и бұл эфирді мама көреді, сестрам көреді. Бәлкім вообще дұрыс емес жағдайлар болып кетуі мүмкін. Жоқ, енді дұрыс айтасың. Қорғау керек, қорғау керек. Бірақ ажырастырмау керек деп ойлаймын да. Біз мысалы, үйде өз мамаңды білесің ғой, сені в основном сені қорғайды. И қосуға тырысады. Солай істесе болады. Сені қорғап сразу мені жамандап, и сразу ажырастырып ана жерде білмеймін енді. Бекзат, мені жаманатты қылған. Осы мәселені ортаға қандай мақсатпен шығардыңыз? Қандай мақсатпен айта салайын, жарай, жаман болсам жаман болайын, жексұрын болсам жексұрын болайын, просто ол кісіні мен әлі көргім келмейді болды. Қараңыз, я, сіз мен жексұрын болайын деп жатырсыз ғой, сіз жексұрын болып отырған жоқсыз, сіз қазір өзіңіздің сүйіктіңіздің әпкесін күллі жұрттың алдында жексұрын етіп көрсетіп отырсыз. Сізге ұнай ма, ұнамай ма, ол ағеркенің бауыры болып келеді. Және бұл өмірде барлығын табуға болады, жігітті де табуға болады, басқасын да, бірақ бауырды сіздер еш уақытта таба алмайсыздар. Бауыр еті екеу бірдей. Және енді сіз қазір ағыркені бір екі оттың арасында ұстап тұрған сияқтысыз да, я мен, я сенің туған әпкең деп. Құдай сақтасын, мен ондай таңдауда ешқашан тұрғым келмес еді. Қазір енді шынымен де бұны көріп отырған әпкесі, енді білмеймін, сырға салуға өз ақ келмей қоя салатын сияқты бұл әңгімеден кейін. Жоқ, Бекзат, сен осы бір рет ренжімейтін кезің бола ма, ортаға шығасың ба? Вечно сен біресе редакцияға ренжисің, біресе анаған ренжисің, әпкесіне ренжисің, ситуацияға ренжисің. Вечно мен бір сенің бір жарқырап, күшті әңгіме айтып отырған кезің көрмеймін. Білмеймін, неге сонда саусақтың астынан бір кірсің? Енді онда былай айтайыншы, мүмкін Зухра басында сендермен жүрген кезде жарқырап, жақсы жүремін. Мүмкін ойлаймын, мен ортама байланыс шығар. Мен қай ортада жүрмін? Соған байланыс шығар. Демек, сізді қазір бұзып жүрген ағырке болып тұр. Жоқ, ағырке емес, мен былай Индира ханыммен негізінде келіспейтін, бірақ қазір келісіп тұрмын, бір как будто бұрын ойлайтын, үйленген кезде жам өз үй жағына да барып тұрады, бүйтіп тұрады, бірге барамыз, қыдырамыз, үйленген кезде бір екі ай, үш ай өзімізге максимум бір жылдай хотя бы уақыт бөліп, жан жаққа барып, туысқан сосы қыдырамыз деп. Ал енді мынандай әңгімемен естігеннен кейін мысалы жалғыз, либо даже бірге де ағыркені өз жағына жіберуге мысалы мен де қатты қызғанып. Мен соны түсініп тұрмын. Кеше үміткерге біз барлығымыз атылған едік. Сіздің ер-азаматыңыз қалайша төркініне қарсы қойып, енді сіз де болашақта ағыркені өз төркінінен айыратындай болатын сияқтысыз. Солай болатын сияқты. Мен қызғанам, жібермеуге тырысамын. Себебі ол жаққа жіберіп, одан келгеннен кейін бұл басқа әңгіме айтып, кәдімгідей бір үйде өзімен өзің кейде болып қалады ғой, айтасыздар, мысалы еркек қол көтермейді, еркек адам мысалы үйге келді, әйелі тамағын берді, о жам қалай күштісің дегенде мә саған деп бет алып ұрмайды ғой. Вот нормально сол кезде тамақ ішіп отқанда өз жағына барып келген кезде ана жақтан сондай әңгіме айтылса, келіп үйде бет алыпты, жақсы отқан үйде хайвай ашып шу шығарама деп қорқамын. Сіздің әңгімеңізге сүйенсек, Бекзат мырза, ертеңгі күні шаңырақтарыңызда тіпті қол көтеру болса, оған да ағырке кінәлі болатын сияқты. Жоқ. Және осының барлығын қазір көріп отырып, болашақта мені осындай отбасылық өмір күтіп тұр деп ағырке өзін осындайға қия ма? Өзіңіз ойлаңызшы. Бұл қандай бақыт? Бұл қандай отбасы? Жоқ, Диана ханым, мен алдын алып отырмын, просто ойлап отырмын, жақсы жағын ойлап отырмын. Сіз қыз алайын деп отырсыз ол әулеттен. Ол әулеттің назы бар. Қыз алатын адам қашанда қыздың әулетін алдында жығылады. Өйткені ол өздерінің мәпелеп отырған қыздарын сізге береді. Ал ары қарай оны бақытты ету, қыз жылай ма, қыз бақытты бола ма, ол тек қана ер азаматқа байланысты, Бекзат. Ал сіз әлден оның отбасына қарсы болып отырсыз. Айтылған сөздер айтылып кетті ғой, өткеніз. Бізде жарнама. Жарнамадан оралдық, бізде өте сондай бір ерекше сыйлық. Бұл сыйлық? Әрине, Асекенікі. Әрине, ол сіздікі. А, менікі ме? Көрсетсем рұқсат па, Асеке? Ал, дайындалыңыздар. Алма емес, қалайша алма деп ойлайсыздар. Бұл? Рахмет, үлкен. Иісі қандай? Жетісайдікі ма? Я, Диана ханым, жетісайдікі. Бәсе, көрініп тұр жетісайдікі. Нұрсұлтанда кезекті белгі бар бізде. Нучон мырза дейді. Айжан,
сенсіз өмір маған жоқ дейді. Ал бізде ортада Бекзат және Ақерке жұбы. Жарнамаға дейін енді бір резонанс тудыратындай пікір айтылды Бекзаттың тарапынан. Мен сырға салу рәсімінде Ақеркенің туған әпкесін көргім келмейді деп жатыр. Сау болыңыз. Үйткені ол кісінің пікірі маған қайшы болды. Мен жайлы біраз ауыр сөздерді өз тарапыма айтқан еді деп жатыр. Бекзат, Ақерке. Я Диана ханым, былайда просто біз фото саламыз, не саламыз, соң барлығы астына жазылатын енді бізге жаман сөздер көп болып кетті де. Сорлылар, анау, мынау деген. Бір соң бәріне қарсы шығамын да, бұл сорлы Ақерке келін болмайды, бүйтпейді, барлығына сразу қарсы шығып ответ жазамын да. И как будто сол өзінің сестрасы сол кісілерге как будто қосылып, маған да сондай нәрсе айтқаны өте ауыр болды. И соң просто таң қаламын да, қалай келген кезде мен просто жай айтып отырмын да ол жерде. Бұл еркек емес қой, осыдан артық еркек құрық қалма, басқасын тауып аш Ақерке, жетер болды, пожалуйста, бұл адам емес дейді. И келетте сол еркек емес, адам емес адамға өздері кеп. Жоқ, Бекзат, я сен бұл жерде намыс қой, саған айтқан намысқа тырысасыңдар, намыс. Бірақ кейде намысты да бүйтіп ұстап қалу да қиын болады. Бұл жерде бұл қашан болған ситуация, негізі Ақерке бұл ситуация қанша болды жыл болып жатқаны? Ол өткен сол жаңағы не болған кезде. Сол кезден бері неге сен бір әпкеңді бір тек бір телефонмен сөйлестіріп болса да жарайды. Әбізетін Астанаға баруды күтіп жүрмей келді, міне қарашы эфирге. Эфирге дейін осын бәрін шешіп тастап, қазір сен шешетін едің ғой әпкең айтып. Жоқ, менің әпкем қазір ешқандай қарсылығы жоқ. Мен әпкем не таңдауыма сенеді. Мен айтамын Бекзатқа, просто ол. Жоқ, сен айтпау керексің, екеуі сөйлестіру керексіңдер ғой, телефонмен громкомен осы. Мен саған айтқан кезде айттым ғой, білмеймін мен ол өздерінің проблемаларың дедім. Жоқ, енді сендер маған таңдау қойып жатырсыңдар да, басын ашып алайықшы Бекзат, просто ол бауыр ғой, бауырды ешкім сенен бөліп алмайды, ол сенің құрбың емес. Ақерке қанша бауыр, қанша туысқан, барлығына қарсы шықтың ғой сен үшін. Жоқ, Диана ханым, бір сұрақ қоя кетейінші. Не, Бекзат, сен неге міндетсініп отырсың? Мен сол жағын түсініп отқан жоқпын. Сен былай айтып жатсың да, Ақерке андай, басқа жар табуға болады, ниет дегенде, ты думаешь, Ақеркеге олай айтылмайды? Дәл солай Ақеркеге айтылады. Сен наоборот, мен солай айттым ғой. Ондай да адамдар бар ғой, сондықтан да сіздер оған назар аударуларыңыз керек емес. Сен теріс түсініп отырсың. Ау? Сен теріс түсіндің, наоборот, мен солай айттым. Жоқ, сен былай айтып жатырсың. Мен барлығына қарсы шығып жатырмын, маған айтып жатыр, Ақерке сенің тең емес. Ақеркеге дәл солай халық тоже жазады. Бекзат саған тең емес дегендей. Но это сразу, это же не означает, что сіздер бір-бірлеріңізге тең емессіздер. Және де, бір ғана сұрақ қойып, сен кімсің вообще? Жаңа Диана ханым, сіз өте дұрыс айтып кеттіңіз. Обычно қызды алатын жақ астасына түсіп, барлығына көніп, оу, сен қыз алып жатырсың, сен жақ деген. Өте дұрыс, сенің анаң қолдайды Ақеркені, оны барымыз деген. Сенің анаң керемет жан. Бірақ Бекзат, мынауың өте дұрыс емес. Енді солай сөйтіп істеп атқанда астасына түсіп атса, қарсы болыпса кәдімгідей түбегейлі қайшы қарсы болыпса. Енді Бекзат, бұл жерде айырмашылық, сіздің анаңыз ертең сіздердің отбасыларыңыздың жанында жүретін кісі. Ал Ақеркенің әпкесі ол кісі жат жұрттық болып басқа елге ұзатылып кеткен қыз ғой. Ертең 2-3 айда бір көріссе жақсы, олай да көріспеуі мүмкін. Жай ғана телефон арқылы байланыста жүресіздер, бір-бірлеріңіздің отбасыларыңызға етене араласасыздар деп те айта алмаймын, бір үйдің екі қызы болса да. Бұл жерде бар болғаны, сіз бір ер-азаматтық байсалдылық пен сабырлық танытып, еш нәрсеге қарамастан өзіңіздің қызыңызды әйтеуір ұзатып алып, аман есен бір отбасы болу ғой. Ал ертең кім не дейді, ол жағын өзіңіз бақылауда ұстап, өзіңіз реттеп аласыз. Бірақ енді араластырмау, көрістірмеу, ол да бір енді кішкене бір шектен шығу сияқты. Сіз ренжімеңіз. Диана ханым, айтсам болады. Диана ханым. Негізі шық, дәл қазір Бекзат саған мынандай сұрақ болып тұр да, осы уақытқа дейін 4 ай ғой енді таныстықтарыңа, иә, жұптық өмірлеріне. Осы уақытқа дейін сен махаббат үшін барынша күресіп келдің да, отына да күйдің, суына да баттың. Халық қаншама екеуіңді жаңағындай сорлы деген сияқты әңгімелерді де айттың, сен соның бәрін шыдап көтеріп келдің да, дәл қазіргі сырт көзге халыққа бұл көрініс қалай көрінеді айтайын ба? Сен үйленуден қашып атқан сияқты болып көрінеді шыны керек. Өйткені сен қазір артынан ойласаң, шынымен де Ақеркенің отбасы қазір саған қарсы қойып қою мүмкін, дайын Ақеркені екі оттың ортасына қалдырып тұрсың шыны керек. Диана ханым, мен айтайыншы, Ақерке қош келдің. Негізінде бұл айтып отқан мәселесі бір үлкен бір зат деп ойламаймын мен. Оның әпкесі саған енді сестренкамды бермейін деп айтып отқан жоқ қой. Олардың үйлері уже почти келіскен, уже тойларын жақында болайын деп жатыр. А оның әпкесі сені жақтыра ма жақтырмай ма, это вообще без разницы. Өйткені сен оның әпкесін айына жылына бір рет көресің. Бір где-то айына жылына бір рет көргенде, бір қонаққа барған кезде бір 2-3 сағат шыдасаң, онда тұрған ештеңе жоқ, ары қарай бәрі нормально болады. Досан мырза, енді бұл әңгімелеріне қарап отырып қаным ашып кетті тұр ғой, сөзің шыны керек. Сендер нелерің, каприздарың бітпей қойды енді халыққа деген, бізде мынаяқты пікір айтып отырмыз. Сол ұзын сөздің қысқасы, сырға салына ма салынбай ма?
дұрыс қой енді, дұрыс. Біраз көрермен де дәл қазір Досан мырза сияқты күйде отырған шығар. Қарындар аш. Бізде Досан саған қарап, тож қарнымыз ашып кетті, қашан бір нарман үміткер кеп жұп боласың өзі. О, тың айтыр, 4 сағатта бір сөйлеп. Мен жоқ, сырға салу болады, просто мүмкін ерте болады, мүмкін сол 27 болады. Мен айтып өтейінші, негізі осындай бір ситуациялар болғанда бұрында Бекзатқа қарсы шығып, өзім семьямды либо тұрып жылап кетіп қалып сондай болатын. Қазір негізі Бекзат сен айтқан сөздердің бәрін ойланып қарап отырғанда, иә, өкпең орынды, бірақ ол мен туған әпкем, мен екеулерінің араларын таңдау жасағым келмейді. 27-сіне 2 күн қалғанда әпкем келеді, екеулеріңді таныстырамын. Барлығын мен өзім шеше аламын деп ойлаймын. Ол кісі енді қалай айтсам болады, менің әпкем болған кезде тұрмысқа бұрын шыққан, өзінің опыты бар болған кезде, бәлкім қорқан шығар туған сіңілімді кішкене осындай жігіт эфирде осындай бір қорғап алып шыға алмады деп өзінің бір қамқорлығын танытып солай жазған болар. Енді одан кейін мен әпкем өзінің мен жақсы көретінін түсініп тұр да, и осы жаққа именно сені көру үшін мені саған ұзат мен сырға салған специально келе жатыр да, и олай үйтіп әпкемді келмеген де келмесін деген қаламаймын, себебі оны естіп менің мамам да келмей қой мүмкін, себебі сен оны білесің, мен әпкем не үшін келе жатқанын маманың қасында алып жүру үшін. Мен өзім шеше аламын деп ойлаймын, Диана ханым бір 2 күн қалған кезде келеді, екеуін таныстырамын, мен әпкем өте ақкөңіл жан негізі, олай үйтіп қатты келмесін деп үйтіп айтқан маған ауыр тиіп отыр шын мәнінде. Енді шындыққа тура қарайықшы, иә, осы жерде бір студияда отырған күннің өзінде ашу үстінде сіздер бір бірлеріңізге не айтпай жатырсыздар, дұрыс па? Ол кісі сол бір жағдайға бола қатты ашуланып кетті, жоқ мен сені қимаймын, енді өзінің жалғыз сіңілі болғаннан кейін сондай сөздерді бәлкім айтқан шығар. Бекзат мырза, көңіліңізге қатты алмаңыз, ертең бұйырса ағыркені ұзатып алғаннан кейін барлықтарыңыз бір жерде жүресіздер, бір дастархан басында бір емес бірнеше рет жылдар бойы отырасыздар, сыйласасыздар, ал ол кісі тұрмыста болғаннан кейін бәрібір ол кісінің жолы бөлек сіздерге қараған кезде. Жолы бар, сыйлайсыздар. Я просто осы жерде мен отырып қатты жылап, сөйтіп сонда эфир болды ғой, сол кезден кейін жазған эмоция да. Әрине, бұлбұлда кезекті белгі бар. Серік мырза бүгін жоқ айтпақшы. Мәссаған, сезім сөнбеді дейді. Бекзат мырза, айтарыңыз. Кешірім сұрамайсыз ба әпкесінен? Жоқ, Диана ханым, сұрай алмаймын, ренжімеңіздер енді. Ол негізі айтып отырсыз ғой, енді сен жексұрын емес ол деп, ол кісіні енді көбісі танымайды. Қазір көріп отқан халықты әлеумет желіде танитын мен, білетін мен, маған қазір неше түрлі жазады, мен соған да дайын болдым негізінде. Иә, сонымен сырға салу 27-сі. Диана ханым, негізі мен сыйлық бар еді. Сыйлықты шығарайық, қалқымбатты көрермен. Бізден кейін Еуразия 1-ші арнасының тікелей эфирінде басты жаңалықтарды міндетті түрде көруді ұмытпаңыздар. Шымкентте дейді, ерекше сиқырлы саябақ бар дейді. Қағаз жүзінде тұр, бірақ сол жерге барсаң ешнәрсе жоқ. Шымкенттің басшылығы 350 миллион теңгені қуратты. Бұл ақша, қыруар қаражат қайда кетті? Басты жаңалықтардан бірге көреміз.